сіз бала бағатын бизнес ашыпсыз дейік сізде әрбір баланың жастары жазылып тұрады екен және де сіз бәрін жазып болған соң әр қашан орта мәнін есептеп қояды екенсіз бірақ бір күні сіздің ә, сіз орныңыздан тұрып кетіп қалсаңыз бір баланың жасы жасына көк сия төгіліп кетіп белгісіз болып қалыпты әйтеуір бір жақсы орташа мәні белгілі екен және де қалған жастар белгілі екен мына жоғалып кеткен сия төгілген жер бар ғой соны қалай тауып алсақ болады екен Бұл үшін біз мына формуланы жазып алайық мысалға әртүрлі балалардың жастарын қосқан кесте, яғни орташа мәнді қазір қалай табамыз соны жазып қояйық жастар барлық жастардың қосындысын осында қанша қосылғыш бар иә сол қосылғыштардың санына бөлу керек қосылғыштар саны сонда жастардың қосындысын қосылғыштар санына бөлсек орташа мәні шығады орташа мәні дейік бұл біздегі формула екен яғни осы бойынша біз шығарып отырамыз бұл қай орта мәнді табу арифметикалық орта мәнді табу иә ал енді мына қосылғыштар санынан арылу керек себебі ол бөлініп тұр бізге кішкене кедергісін тигізіп тұр ендеше біз қосылғыштар саны бөлініп тұрса оған біз көбейтсек тура сол санды иә ендеше екеуі қысқарып кетеді ғой сол үшін қосылғыштар санын көбейтейік бірақ та теңдіктің біз бірақ теңдіктің бір жағын ғана бір санға көбейтсек екінші жағында тура сондай санға көбейтуіміз керек сонда теңдігіміз тең болады екі жағы да бірдей бір жағына не берсеңіз екінші жағына да соны беру керек деген сияқты ал енді қосылғыштар саны алымы мен бөлімі бір бірімен өйстіп қысқарып кетеді де қалғаны тек қана жастар қосындысы жастар қосындысы жастар қосындысы ғана қалады екен ал екінші теңдіктің екінші жағында орта мәніне қосылғыштардың санын көбейту керек болады екен яғни теңдіктің ар жағында орташа мәні мен қосылғыштар санын көбейтіндісіне тең болады екен ал теңдіктің ар жағында біз орташа мән мен қосылғыштар санын бір біріне көбейтеміз ал енді мына қосылғыштар санын кейде біз былай айтамыз ғой астында тұрған санды екінші жаққа жіберу үшін оны көбейтеміз деп тура соны жасағандаймыз бірақ та екі түрлі қылып үйстіп шығара беруге болады енді белгісіз санды сұрақ белгісімен белгілеп қояйық яғни біз білмейміз ғой қанша екенін сондықтан қазір жастардың қосынсын жазған кезде біз бес қосу екі дейміз де, белгісіздің орнына мына сия төгіліп кеткен жерге сұрақ белгісін қоямыз ары қарай жалғастыра береміз екі қосу төрт қосу сегіз деп сосын теңдік белгісін қоямыз орташа мәні нешеге тең а қосылғыштар санын ұмытып кетпейік қосылғыштар саны біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау ендеше алтыға бөлеміз тең болады біз қазір ана ең жоғарғыда тұрған формуламен есептеп көрсетейік деп отырмыз орташа мәні төртке тең ал қосылғыштар саны мен екі жағына. екі жағына да қосылғыштар санын көбейтіп жіберейік яғни қосылғыштар саны алтыға тең ғой теңдіктің екі жағында бірдей санға көбейтсек бөлсек теңдік өзгермейді бірақ түрі өзгеріп кетуі мүмкін сонда мына жерде алты мен алты қысқарып кетеді де үстіндегі сандарын бір біріне қосайық мына жерде жеті болады мынау жерде он төрт он төртке жетіні қоссақ мына жерден үйтіп белгілеп қояйық он төрт пен жетіні бір біріне қоссақ жиырма болады сонда жиырма бірге бір белгісіз санды қосқан кезде ол алтыға төртті көбейтсек жиырма төрт жиырма төртке тең болады екен 21 бірге сонда нешені қоссам 24? төрт ендеше бұл сұрақ өте оңай бұны ауызша да көре салуға болады немесе шығарып та көрейік ол үшін 24-тен біз жиырма бірді азайтуымыз керек сонда бізде сұрақ белгісінің орнына неше шығады ал тең дейік тең үш сонда сия төгіліп қалған жердегі баланың жасы үште екен өйстіп біз жоғалып кеткен санды орташа мән арқылы тауып алдық